Сәлем достар, қайырлы таң баршаңызға. Ал мен сіздерге арналған арыстан белгісіндегі адамдарға арналған болжамымды ұсынатын боламын. Ал мен келесі видеода сіздерге өте қызықты мәліметтер айтатын боламын. Менің каналымнан алыс кетпеңіздер. Жалпы 30 сәуір күні ертең жаңа ай туады, сонымен бірге күн тұтылуы болады. Бұл кезде жалпы ай күн тұтылған кезде ешқандай шешім қабылдамау керек. Бұл қабылдаған шешімді өзгерте алмайсыз. Арыстан белгісіндегі адамдар, сіздерге 3 мамыр күні Венера 9 домға келіп тұр екен. 9 дом жалпы шетелмен байланысты, шетелге саяхаттау, шетелге көшу, немесе шет тілін меңгеру деген сияқты оқиғалар болады. Немесе Венера ақшаның белгісі болғандықтан шетелден сіздерге ақша келуі ықтимал. Басқа ұлттардың адамдармен танысуда болады. Ал 10 мамыр күні Меркурий кері бағытта айналады, яғни ретро Меркурий болады. Меркурий кері бағытта айналған кезде ешқандай шешім қабылдамау керек. Ешқандай маңызды құжатқа қол қоймау керек. Одан кейін ешқандай зат сатып алмау керек. Бұл Меркурий сіздерге 11 домға келіп тұр екен. Жалпы 11 дом бір команданы, достарыңызды білдіреді. Достармен кездесуді кейінге қалдырасыз. Яғни Меркурий кері бағытта артқа қарай айналып бара жатқандықтан кездесу кейінге қалады. Осы 10 мамырда қандай оқиғалар болады, соның бәрі кейінге шегеріле беретін болады. Мысалы, әлеуметтік желідегі онлайн жұмыстарыңыз бір кейінге қалдырасыз. Қазір менің уақытым жоқ, кейін осыны жасаймын деп, немесе пост шығармауыңыз мүмкін. Уақытым жоқ деген сияқты әңгімелер болады. Сосын 11 мамыр күні Юпитер 9 домға келіп тұр екен. Басқа үйге көшу болады. Достарыңыз көбейеді, мамандық ауыстырасыздар. Онлайн бизнесіңізді үлкейтесіз. Жалпы Юпитер кез келген планетаны үлкейтеді. Шетелден үлкен көлемде ақша келеді. Ал 16 мамыр күні ай тұтылады. Бұл кезде ай толады. Бұл 4 домға келіп тұр екен. Жалпы басқа үйге көшу, үйді сату деген тақырыптар өзекті болады сіздерде. Бала туу, бала көтеру, немесе үлкен балаңыз үйіңізге көшіп келеді, немесе бөлек шығып кетуі де ықтимал. Ал 22 мамыр күні Солнце 11 домға келіп тұр екен. Достарыңыздан жаңалық естисіздер. Әлеуметтік желі арқылы жұмысыңызда жаңалықтар болады. Әлеуметтік желіде, яғни Инстаграмда егер жұмыс жасайтын болсаңыз, жаңалықтар болады деген сөз. Достарыңызбен бір жиынды ұйымдастырасыз. Тойған күн болсын, немесе той болсын, сондай бір мерекені ұйымдастырасыз. Ал 25 мамыр күні Марс 9 домға келіп тұр екен. Шетелге саяхаттау, бір шетелмен бір байланысты оқиғалар болады. Атақты боласыздар. Шетелдің адамдармен жұмыс жасай бастайсыздар, немесе басқа ұлттың адамдармен жұмыс жасап бастайсыздар. Тойға, концертке шақырту аласыздар. Балаңыз қонаққа келеді. 29 мамыр күні Венера 10 домға келіп тұр екен. Атақты боласыздар, ақшалы боласыздар, жұмысыңызда өзгерістер болады, немесе сіз жұмыс жасайтын мекемеде өзгерістер болуы ықтимал. Статусыңыз өзгереді, тұрмысқа шығуыңыз мүмкін, немесе балалы болуыңыз ықтимал, немесе жұмыстағы дәрежеңіз өсуі ықтимал. Бастықтармен қарым-қатынасыңыз жақсарады, ата-анамен қарым-қатынасыңыз өте жақсы болады.
Ал 30 мамыр күні жаңа ай 11 домға келіп тұр екен. Жаңа танысулар, жаңа жұмыс орны, жаңадан онлайн бизнес бастауыңыз ықтимал. Жалпы бизнесте, онлайн бизнесте болсын, жалпы бұлай жұмыста болсын, сіздерде алға жылжу бар болады. Жеке өміріңізде, жұмыстарыңызда өзгерістер өте көп болады. Менің енді айтпағым осы. Келесі кездескенше.